Қайырлы күн, қымбатты Инфобақты YouTube арнасының көрермендері. Сіздер меген Маңғыстау облысының NFL ашық біріншілігі алаңда Атырым және ДФК 12 командалары кездесуде. Бұл Суперлиганың плей-офф кезеңі, плей-офф кезеңінің 4-ші туры. Атырым командасы ақ түсті жидеде, ал ДФК 12 командасы көк түсті жидеде өнер көрсетуде. Өткен турда Атырым командасы Барсаңызға белгілі жағдай орын алды. Бұл жағдайдан кейін Атырым командасына техникалық жеңіліс жазылып, 5-тен немесе Тенталар командасы жеңіске жеткен болатын. Және де күтпеген жерден Елемесов Абай бүгінгі матчтағы алғашқы голын соқты. Иә, Сатсиялов бұл голды қақпашының қателігі деп айтсақ та болатын секілді. Күтпегенде осындай ұрыстан жай ғана бағытталған соқ кетті. Дәне жеңіл соққы болды. Ал ДФК 12 командасы болды өткен турда Азулы Альянс ЛТД командасымен кездесті. Аталған матчта 6-1 есебімен жеңілген болатын. Бұлда ДФК командасының жапында тоғызыншы голдың авторы Жансыбаев Руслан. Ол турнирлік кестеге көз жүгіртетін болсақ, Атырым командасында 17%, ДФК 12 командасында 15%, екіншісінде 5-ші және 6-ші орындарды өзара бөлісіп тұрған жағдайлар бар. Осы командаға да үшінші кіру өте қиын, бірақ та топ 4-ке кіру үшінші бар. Бұл жерде мүмкіндігі Атырым командасында себебі топ 4-ке кірген командалар бар. Көбінде сенде болсын жеңіл қарсыластармен кездеседі. Вахитов соққы! Сатсиялов керемет пас берген әріптесіне. Мықта қақпасын жеке дара шыққан Сатсиялов кетті. Тағы да бір айтатын жат, тәртіптік комитет бақылау, тәртіптік бақылау комитетінің шешіміне сәйкес Атырым командасының бас бапкері Құрытаев Асқар NFL-дің ұйымдастыру комитетінің барлық кездесулерде үш айға бапкерлік қызмет етуге және ойнауға тыйым салынды. Бүгін команда басшысы Сантостың өзі Атырым командасын алаңға бапкерлік танытып алып тұр. Тәуірі Фербол, Тәуірбай Фербол кешіктен өтпен соңғы қорғаның өзінде Сантбай. Бұл 12 командасы жатында бұл матчқа команды капитан Сенбай Даниярдың қатыспайтын тағы да бір ескертуге тиіс. Бұл жерде ешқандай сары қағазы көптігі немесе қызыл қағаз емес. Өкінішке орай Сенбай Даниярда жарақат, сондықтан бүгінгі матчқа қатыса алмайды. Алаңда сәл ғана үзіліс, ең матч жалғасады. Бірақман құлады. Құлады ұсылды. Сөзге сала кетейік, осы Атырым командасы осы мамыр айының 8-і және 12-і күндері Молдова елінде өтетін футболдан чемпионат Еуропа чемпионатына қатысатын болады. Команданың февральдік чемпионатында чемпион атанған биыл осы Еуропа шыңын бағындырылсын жарақаттанады. Біздің
Ордан қала ақтауымыздың маңғыстау облысының абыройын орнымыздың командамызға сәтсіз тілейміз. Бұл жерде тек маңғыстаудың абыройын емес, бүкіл қазақ елінің абыройын қорғайтын болады. Қазақ елінің атынан мемлекеттер атының командасы ұтан өкілеген үлікке бұл командаға сәтсіз тілейміз. Осы біріншілік аяқталғаннан кейін жоқ, бұл жерде қақпаға гол енбеді. Макашев еркін гол соқты ма деп отыр еді, бірақта соқты дәл алаңсыздығынан, қақпасыздығынан немесе бар жүйесіне бүгін жүгініп жатыр. Бұл жерде төрешілер ДФК 12 командасы бұл жерде қақпаға гол енді емес, қорғаушының қолына тиді де бар жүйесіне жүгінді. Төрешілердің шешімі күтейік. Матч жалғаса да ешқандай қолға тию фактісі орын алмаған. Атриум командасы қақпадан жоқ, ДФК 12 командасы алаңдағы минуттан ұрысады. Махетов, Рахман құлаттан өте алмады. Абдурахман соққы, бұл жолы социал бұл соққыны қайтарды. Бекев, Макашев, Вахитов тағы да мүмкіндік, бірақта Вахитов та осы матчта дәл осы сәтке дейін екі керемет мүмкіндік болды, бірақта екеуінде сәтте аяқтай алмаған жайы бар. Бірінде қиып тепсе, бірінде болды ол социалдың екен. Осы сәтте де керемет өнер көрсетті. Вахитовтың әңгімесін жалғап өтейік. Бірінде қиыс кетті, бірінде қақпашы Амир шеберлік танытты. Социалов атын пасы әтіп оған мен ұранысты Вахетов сәттімен өтетті. Елемесов, Нұрғазиев, Екедара және қақпа бос. Осылайша Елемесов абай Атырым командасының екінші голын соқты. Есеп 2-0. ДФК 12 командасының шабуылда қателігін пайдаланып, қарымта шабуылға шығып осылайша есепті еселеп жатыр. Еремов неке керемет алда өтті, мүмкіндік, пас берді, қақпа болсыз ба? Жоқ, Амир. Амир шеберлік танытты, бұл соққына қайтарды. Вахетов
Керимов. Асқырышқа және де бұл жерде Макашев. Қақ бадан бейіп кетті. Жоқ, бұл жерде Амир кедері келтірген екен. Құрсама да болды. Гүлжаев сағы алыстан соққа бақыттаған. Я тебе сюда просто могу быть, да? Ну сам, ну не знаю, на тебе не кидал. Газиз. Кашев, Газиз, где? Газиз, кто? Кто здесь, не идея? Кто у них и команда, что? Кто у вас еще был до удара, брата? Қақпадан кейіс кетті, Досжан шабуыл кетті, осы алаңнан шығарып алды. Забеков, Нұрғазиев арқылы пас алмасты. Нұрғазиев. Бас бөлісі әтінде. Қателесті. Каша, Жанспаев. И атағы да сәтсіз. Шабуыл болды. Амир бірден. Соққа асырған Сәуірбаев та доп. Сәуірбаев. Әртістерімізді де, бірақ. Берген басы Гүлжаев үлкеннен. Әрісті де. Бірақ та допты өз командасында қалдырды. Құшанов. Құзабек. Құрбай, Фербал. Әуелі кереметтері білген көрсетті. Құрсы Құрдайф үлкен. Сонына дейін таласы топты өз командасында қалдырды. Әнамыз көлігіт. Сонына дейін таласы ап. Құрсы 12 командасының. Қақпаш жан. Сәдеш Бахамбер. Құрсы Құрсыдың алғашы тұрын үлдігі болған. Өйістің командасына кеміскен сол бақытта дұқтан екі командаса. Кеттік үлдік болды, сол матышта әкәдесі. Олайда, ұтпағымен үсті барға кетуіне байланысын әкәдесі бақытты. Бұл матышқа қарсы алмайды. Құшанов, Құрбай. Вахитте үшінші мүмкіндік. Ғазиз, Вахитов. Я, пас беру кезінде ұзақ уақытты қалтып алды бұл. Ойыншылар. Жаев, Жанспаевқа, Жанспаев. Алтыпыршыға желеті ұзақ уақыттан мен. Жата-жаттан аярмен. Қақына қайтарды Амир. Забеков, қалыс бұрысқа жоқ. Сәуірбаев, бұл пасты орта жылдан өзіне қабылдап. Өзінің өлбасты бара жатқан мекен жайына қарай бақыттаған. Жақын жол тәтті болды. Стоп, Атрин командасында. Сәуірбаев. Сәуірбаев. Рахман Сулат, Забеков, Забековтың паса, Жанспаев ұлтан құрғанысында салақты мүлгізді, топты үлді командасын алды. Керимов.
oyunun 15-2 minutunda maçta alga çıkıp oturtuyor. Baka aşap. Yok, görmeyi de. Ertesinizde eğit bas bir etsin. Dur bala tutap da. Tak baş arka oyunu. Biz ya da kılıyız da. Spayf. Spayf ekelim pas atırılgan et. Bu pasladan Spayf. Ne de yanında olan geniş aktör sonuç dengeli. Babay da koyuna koca Patrion komandası izlenen bir şabuğun bastaydı. Yine Mesut. Spayf. Evet, Kuşan. Kulak. Çok vaktadan. Kulak bir. Kaptan kaytardı. Kulak. Kerim Arkula. Kulak. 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 Ya, Ruslan da oyunda uzadı sette. Uzak uvaktı altı aldı. Bir bulu sayısı üstü kutu üstü oyunda. Kutu kutu kalandıktan. Kutu kutu kalandı kalandı. Azır kalandı sette oyunda. Top da oyunda var. 22 yıkırı tabu ulaştı var üstü. Doktor Raziyev. Ruslan farkı var. Ruslan Ruslan üstün girince bizimle farkı. Sette oyunda. Kumbat kuşlar, Türk işlerimiz ekler tepkiler dökenine bu köri vermeyen amkanasına Kumbat kuşlar gibi amkanasına dostum var, kuşen amkanasına Öz Polna Kroos kampanyasına kurulma Kroos bakanasına Uzun Müşte Kroos Kirkeyiz Spor dökenine Dental Artısı Götüsün amkanasına Aftabuk Kulga Sismarlar dökenine Rodavro Pasuk Ortalığına Kodim Aftal Instagram Kavarlandırma Parakasına Denize Tastray olsun ұсынған қалдызық тасы Юникс компаниясына өзіміздің алғысымызды білдіреміз. Ашықтың алғаш кезең аяқталмыз үшін уақыт қалды. Абдырахманов. Абдырахманов жоқ. Бұл жерде 3-1 ұйымдастырылған шабуыл еді. Социалов. Керім. Керім. Бұл соққаны қайтарды. Макаши қайтадан. Спайф. Я жақсы шабуыл ұйымдастырып жатыр. ДПК 12 командасы бірақ. Соңғы нәтижелі соққы жетіп келе жатыр бұл жігіттерге. Бұл жерде қақпадан шығады, барлығын бағамдап тұр. Ұсынан да ұсын командасын алып берді. Гуджаев Ичейн. Бас беретін сәтте Елемес Бабайға. Машаласады Елемес Бабай алыстан соққа. Жақта кейінге қалдырылған қол. Қол бойынша есептен кетті. Тағы да уақыттың соққысы, тағы да Амир басын түсті. Бұл елде Беремов, Мұғазиев қорғаныста. Атты Гудаев, Макашевқа берген керемет пас деп тұрақты. Макашев бұл топқа жетпеді. Ербаев. Дәулет. Макашев. Сәтсіз пас, Тұршанов. Тұршановқа соққы бақытайтын мүмкіндік бермеді Ғазиз. Және осы сәтте Атриум командасы тайм-аут алды.
Атырым командасы шабуылда. Таймауттан кейін шабуыл сәтті аяқтай алмады. Газиев қателесті. Ушанов. Газиев. Алтысқа және де елемес қақпабос тебеді. Және де осылайша Атырым командасының үшінші голын салды. Елемесов Абай. Өзінің 8-ші голын соқты осы турнирде. Негізі 11-ші гол еді. Өткен турдағы 3 гола есепке алынбайды. Өкінші орай. Я, осылайша матчтағы алғашқы кезең аяқталды. Есеп 3-0 Атриум командасы алды.
Матчтың екінші кезеңі, бірінші кезеңнен кейінгі есеп 3-0. Атриум командасы алда. ФК командасы. Я еңсесіне түсірмейді, себебі бір таймдай толық уақыт бар. Елемес Бабай бұл қақпаға бірден соққы бағыттады. Та қақпадан өте қиын соққы болды бұл. Алан жеңіл шықты. Сол үшін Макаш еркін өз қақпасы атылды қойын қалысады. Макаш еркін, иә, шалған қимылмен керемет алдап өтті, бірақ та пасы сәтсіз болды. Мурзабеков. Атриум командасының тез арада ұйымдастырылған қарымта шабуылы. Қорғаушылар сәтті өнер көрсетті. Забек стоппен. Шансқа пас берген, бірақ сәтсіз пас болды. Жансыбаев. Беремов соққа, бірақ жақын бұрышқа соққы бағыттан мен. Бұл соққысы сәтсіз болды және де, иә. Шанс Мұрлыбек. Жансыбаев ұлғанға соғын тәртіпті. Аталған жайтқа кейінде қалдырылған қол берілді. Забек. Ғазиев. Забек Нұрғазиев екеуі керемет пас алмасты, бірақ та алдыңғысы Мұрзабиев. Мұрзабековтің пасы дәл болмады. Болат. Макаш арқылы пас алмасады. Макаш бірден алға қарай әріптестерінде пас берген. Сәтсіз пас болды. Допталан жейінен Атриум командасы. Амир. Я 5-ші ойын кесебінде қосылмайды. Ғазиев. Ғазиев 2-1-де ойыншыны алдап өтті, бірақ та қорғаныста көріп отырмын. Нұрболат өте сауатты. Беремов алыс бұрышқа. Макашевқа пас берілген. Иә, әріптестер де бірден соққы бағыттаңыздар деп бір біріне белгі беріп жатыр. Макашев. Амир соққыны да қайтарды. Бүгін Амир қақпасына бағытталған соққының түгелін қайтарып жатыр. Дәл осы уақытқа дейінгі үздіктердің бірі. Бай, Макаш, қақпасы арқылы. Не бұл жерде қақпасы өз ойыншыны қолынан допты, аяғынан допты алуға болмайды, пасын қабылдауға. Сондықтан бұл жерде еркін соққы. Иә, Атриум командасы топты қайтарып келді, берді. Иә, төреші тұрған ракурста мүмкін пас берген болып көрінген болар. Пас берген сәтте бойынша төрешіге артымен тұрған. Мұрзабеков. Амир арқылы. Шанов. Қайтадан қақпашыға беруге болмайды. Нұршанов. Мұрзабеков. ФК командасы. Жоқ, бұл жерде топты алан жеңді. ФК командасы топты алан жеңді. Нұрболат. Макаш жоқ, бұл жерде қорғанысқа Мұрзабеков қайтып үлгерді. Шанс әріптестерін іздеуде. Сабаев
Енді де Сәуірбай Сербулда керемет мүмкіндік болған, допты тоқтатты бірден соққы жасауына. Соққы жасап көрген бірақта. Аяғы қолықтан ұспады топқа. Жайып. Қалдан еңгенізге арқауылған Дөртбаев арқылы пас алмасады. Абаев. Жайып тағы да. Жайып кестер екен. Жасырбаев құрғанысты. Өте. Жасты. Енді Жансыбаев. Дөртталған ойыншы. Қарсыласыланына еніп бар. Топты шоғалтып жатыр. Забек. Пас беру сәтінде қателесті. Абаев. Забеков. Музыка у них командасын жиналу керек. Уақыт өтіп жатыр. Базис. Римов. Макашев. Жоқ, Макашев бірден соққы деп қателесіп жатырмыз. Пас беру керек еді. Макашев. Шығысат. Мұстық әзейс. Нұрбулат арқылы. Жоқ, Нұрбулат. Қарсылас командасының ойын үшіналды сәтінде қателесті. Досжанов, Елемесов. Досжановқа қайта пас берді. Досжанов бірақ. Соққы жасау сәтінде қателесті. Макашев. Еді, бұқа 12 командасы бір көл соқса. Өте керемет сенімдік жинайтын анық. Макашев. Бірінші соққысын Амир қайтарғанымен екінші соққысы қақпадан қиыс кетті. Я Түрен командасы да ДФК 12 командасының шабуыл жасап соққы бағыт қалына мүмкіндік беріп жатыр. Және де осылайша жақын бұрыштан қақпаша топты. Дүреу сәтінде қателесті Елемесов Абай. Атриум командасының 4-ші голын соқты. Бұл Атриум командасының осы матчтағы 4-ші голы. Осы матчтағы Абайдың 3-ші голы. Ал бұл 1-шіліктегі 9-ші голы. Нұрғазиев, Елемесов. Және де Елемесовтің 10-шы, Атриумның 5-шы голы. Я, Абай. Осы турнирдегі бомбардирлік кестеден жоғарыдан көрінгісі келеді. ТФК 12 командасы. Елемесов Абайдың бұл соғына оңай мүмкіндік беріп қойды. Нұрғазиев. Елемесов. Және де Елемесов Абай. 5-ші гол соқты. Өзінің бұл Атриум командасының 6-ші голы. Есеп 6-0.
Есеп 6-0. Атылым командасы Асхан Сенбекпен жеңіп жатыр. ФК 12 командасы бірден 5 ойыншыны табуға өтіп жатыр. Болат. Тап шабуылға күшті. Лукашев. Я допутал не кем, а до сна. Это пойдал на директор, да. Не отрывим команду Сведа. Кеннеди Елемесов Абай. Отрывим команду с 7-ші голын соқты. Бұл Елемесов Абай бомбардирлік кестеде бірінші орынға шықты деген сөз. Есеп 7-0. Атриум команда салда. Спайв. Бесінші ойыншының рөлінде. Абай тағы да гол соққысы келіп. Болат ия қақпаша. Өз алаңында қатарынан екі рет пас беруге болмайды. Сол себепті ойыншының рөліндегі Жанспаев. Бұл жерде Елемесов Абай есепті 8-0 қолда. Осылайша тағы да қайталаймыз, бомбардирлік кестедегі өзінің жеке дара көш бастауын жалғастырады. Және де Құлай бастады жақыннан келе жатқан әртістерді Мехрдат Кәреми Альянс ЛТД командасында 11 гол. Альянс Қыран командасында жақындағы Ербазы Қуанышбекте 11 гол. Ал Елемесов Абайдың бұл 13-ші голы, қателеспесек. Еді бұға 12 командасына Сенбай Даниярдың кетпей тұрғаны көріні вақыт тұр. Бақта Еді бұға 12 командасы матч қойы толасыз бірінші кезеңде шабуылдар жасады. Бақта барлығы сәтсіз болды. Окей, так. Болат Мұхитов арқылы қайтадан пас алмаса да. Бұл шабуылда сәтсіз аяқталды. Жан Нұрлыбек. Мұхитов. Жоқ. Құлшыбай. Бұл шабуылдың алды қалды.
Ше топта. Біз отырған орынға келіп түсті. Есеп 8-0. Атырым команда салда. Ребеков, Рахманов. Месов. Бұл матчтың үздігі. Әне та бір үздік ұса мер деп айтуға да болады. Жетайында көпке он екі командасында өте. Толассыз көп шабуылдар болған соң барлығы қайтарды. Жанов, Бекеков, Базиев. Соққа, соқ бұл жерде. Рахман сұлат. Құпта қақпаға бақыттаған мен. Қақпағаны дейіп. Дәл, Жанспайф қолының қолынан табылда. Базиев салыстан соқ бақыттай, жақын бұрышқа. Томир ойынға қосады. Құматыстар. Қалыстау болысының МФЛ ашық бірінші туралы барлық ақпаратты. MFLR.KZ және де MFL төменшісік ақтау. Инстаграм парақшасының білігі болады. Магаш. Басқыруды қателесті, бірақ сақ қорғаншыда ғазиз. Бұның сауаттың көрсетті жатыр. Ғазиз ойнаған сәтте. Қазір жұмыс істейін, шатыр. Менің ойымша. Бұл сценарий орын алынды қатысында. Бекеков. Алаңда қалады ғазиз. Уахитовқа пас берген Уахитов. Римов және де ДФК 12 командасы өз дегеніне жетті. Матчтың аяқталуына 1,5 минут қалған кезде Миримовтың пасы тура Мұрдабеков Алтынбектің аяғынан табылды. Нәтижесінде Алтынбек өз қақпасына күтпеген жерден гол салып алды. Автогол иә. Қашып соққа. Осылайша ДФК 12 командасы өзінің екінші гол соқты. Я ДФК 12 командасы үшін ой енді басталып жатқан секілді. Бірінші таймда осындай мүмкіндіктер осылайша пайдалану керек еді бұл жігіттерге. Кеш қозғалды дегенмен де. Голсыз кетпеді. Осы бірде гол соқты. Әзірде мүмкіндіктер бар. Не, тағы да бір мүмкінді Көджаев. Қақпа бос, Макашев, жоқ, Көджаев, мә, бұл жерде
Ашық қақпаға Гөзжаев үшін гол соқты деген қос бірде ашық қақпаға соқ болды. Макашев бірі қақпа бағанына тигізсе Гөзжаев қақпадан қиыс кетті. Дәрбаев, Дышанов, Елемесов Абайға пас берді, Елемесов Абай, жоқ, мүмкіндік бермеді, бір мүмкіндік қалды ФК 12 командасының. Матч аяқталды, 8-2 есебімен Атриум командасы жеңіске жетті.